Армыста 24 кезет арнасында жаңалықтар уақыты студияда Қуанша Санғызы. Абай облысының Аягөз ауданында жоғалып кеткен бала аман есен табылды. Міне бала табылды, аман есен. Қазір оқтам. Қандай өлтін ол? Барық Батыр 62 үйде. 62 үйінде. Міне анасы қасында. Туыстарының айтуынша, ол кеше таңертең сағат 10:00 шамасында атқа мініп, мал іздеуге кеткен. Сол беті үйге оралмаған. Баланы ата-анасы әуелі өз бетімен іздеген. Нәтиже болмаған соң полицейлерге хабарласқан. 8 жастағы баланы іздеу жұмыстарына 74 адам, 20 салт атты және 17 техника жұмылдырылған болатын. Іздеу шараларының нәтижесінде ол түнде табылып, туыстарына табысталды. Шығыста қар еріп, біраз ел әбігерге түсті. Зайсан қаласында су ағып жатыр, бірақ үй жайға қауіп болған жоқ, дейді төтенше жағдайлар қызметі. Құтқарушылармен қатар шекара қызметі мен полицияда бақылауды күшейтіп, судың ағысын бағамдап отыр. Қатонқарағай ауданына қарасты Жұлдыз және Көкбастау ауылы маңында да су жүрген. Мамандар техника, мотопомпа жұмылдырылып, жағдайды бақылауда ұстап отырғанын айтады. Дегенмен түнде Шығыс Қазақстанда күн суытты, солтүстікте де аяз бен жел күшейді, тіпті оңтүстіктегі Түркістан облысының таулы аумақтарында жаяу бұрқасын соғып тұр. Алматы облысындағы тау беткейлерінде қар жауып, тұман түседі. Жалпы Жетісуда біраз аумақта қар жауып, жауын шашынды болып тұр. Көктайғақ, желдің екпіні кей жерде секундына 22 метрге дейін жетеді. Батыс өлкеде де көктайғақ, ал Астанада түнде 20-25 градусқа дейін суық, күндіз 15-17 градус. Елордада ақпанның 10-ші, 14-інде күн көзі аздап жібігенімен апта аяғында ауа температурасы түнгі уақытта 33-35 градусқа дейін төмендейді. Шығыс Қазақстан, Қарағанды, Қостанай, Павлодар және солтүстікте күн 30-32 градус шамасында суытады. Қыс ішінде жол жүру оңай емес, мұндайда біраз ел көлікті доғарып, ұшақ пойызбен қатынайды, ал оған билет таппай қалмау үшін не сол билетті арзандау алу үшін ертерек қамдану керек. Ал билет 29 ақпаннан кейін, яғни уақыт 1 сағат жылжыған кезге керек болса, қайтпекпіз, кешігіп жолдан қалып қоймаймыз ба? Билетте көрсетілген уақыт пен таблодағы уақыт айырмасы қандай болмақ? Оны тілшімізден білейік. 2024 жылдың 1-ші наурызынан Қазақстанның барлық облыстарындағы сағаттар үшін бірыңғай 5-ші уақыт белдеу енгізіледі. Осылайша Астана, Алматы, Шымкент қалаларымен Абай, Ақмола, Алматы, Жамбыл, Жетісу, Қарағанды, Қостанай, Павлодар, солтүстік Қазақстан, Түркістан, Ұлытау және Шығыс Қазақстан облыстары уақытты 1 сағатқа артқа жылжытады. Бұл өзгеріс осы өңірлерге қатынайтын жолаушылардың әуе және темір жол тасымалына да әсер етпек. Расписание движения пассажирских поездов. Жолаушылар тасымалына жауапты пойыздардың уақыт кестесін жасағанда Қазақстан бойынша бірыңғай уақыт белдеуінің енгізілетіні ескерілді. Наурыз айында пойыздардың келу-кету уақыты ортақ уақыт белдеуі бойынша болады. Бұл өзгеріс жолаушы билеттерінде де қарастырылған. Енді азаматтардың өз сағаттарындағы және техникалық құрылғыларындағы уақыт көрсеткіштері дұрыс болса болды. Сондай-ақ жол жүрушілерге сапарларын алдын ала жоспарлап, билетте көрсетілген уақытқа мұқият болуға кеңес береміз. Сұрақ туындаса 1433 телефон нөміріне хабарласуға болады. Яғни пойызға міну үшін билеттегі уақыттан 1 сағат ерте не кеш келудің қажеті жоқ. Өз сағатыңызды түзесеңіз жеткілікті. Өйткені билетте уақыт айырмашылығы есептелген. Ал әуе рейстеріне қатысты жағдай сәл өзгеше. Мұнда ұшу уақытын әуежай арқылы нақтылап алған жөн. Авиакомпанияларға және әуежайларға жолаушыларды уақытылы хабардар ету, билеттерді сату жүйелерге тиісті өзгерістер енгізу бойынша тапсырма берілді. Осыған орай жолаушыларға 1 наурыздан бастап рейстер бойынша нақты ақпаратты авиакомпаниялардың колл-центрлары, арнайы қосымшалары арқылы немесе әуежайлардың қызметтік анықтамалық жерлерде нақтылау қажет. Қазір әуе тасымалына жауапты компаниялар билет сату жүйелеріне тиісті өзгерістер енгізу бойынша техникалық жұмыстар жүргізіп жатыр. Қазіргі уақытта бұл туралы тек Қазақэйр мәлімдеме жасады. 2024 жылдың 29 қаңтарына дейін Астана, Алматы, Ақтөбе, Атырау, Орал, Шымкент, Көкшетау, Қостанай, Павлодар, Петропавл, Түркістан, Қызылорда, Өскемен, Талдықорған және Жезқазған қалаларына және аталған қалалардан болатын рейстерге әуе билеттерін сатып алған жолаушыларға ұшу уақыты 2024 жылдың 1-ші наурызында сағат түнгі 12-ден бастап, ұшақ билетте көрсетілген уақыттан 1 сағат бұрын шатына назар аудару қажет. Ал 29 қаңтардан кейін әуе билеттерін сатып алған жолаушылардың билеттерінде жаңа белдеуге сәйкес уақыт көрсетілген.
Компания уақыт белдеуіне қатысты өзгерістерді жолаушыларға СМС хабарламалар түрінде немесе электрондық пошта арқылы жолдаған. Алда уақытта бұл қатарға елімізде қызмет ететін өзге де әуе компаниялары қосылуға тиіс. Ердан Айыржанұлы, Ернар Жақсыбаев, 24 кезет таң үшін. Қызылорда облысында жасөспірімдер бұзақылығы былтырға қарағанда 5 есе артып отыр. 2023 жылы кәмелетке толмаған 84 бала қылмыс жасаған. Соның жартысы белгісіз себептермен мектепке бармайды. Жалпы облыс орталығы қауіпсіз мекен болмай тұр. Қаланы қақ жарған Сырдария өзенінің сол жағалауында шағынаудан тұрғындары кеш түссе көшеге шығудан қалдық дейді. Оған топтық төбелес пен ұрлық қарлықтың көбеюі себеп. Дарияның арғы бетіндегі алапта қазір 80-ге жоқ көп қабатты үй бар. Салынып жатқаны қаншама, жаңа шағын ауданға қоныстанған тұрғындар қас қарайса далаға шығуға қорқамыз дейді. Ымырт үйірле топтасатын жасөспірімдер ауладағы көліктер мен үйдің есік терезе бөлшектерін сындырып ұрлап жатады. Қаланың шеті болғасын сайсаланың бұзақылары да осында жиналады. Бұзық балаларда өте көп, бұл жақта жаздай төбелес, милиция шақырсақ келмейді, мысалы, бірде келет, бірде келмейді. Бұзық балаларын бәрі кіріп, на есіктерін бәрін сындырып, білгендерін істеп кетіп атыр бұл жақта. Халық көп, балашаға өте көп, жаңа айтқандай на жерге полицейский пункт болса, әйтеуір шамалы реттелер еді, ол тәртіп орнайды. Бізге детский площадка салып берсе екен дейміз жаңадан, және де мына көшемізге освещение орнатып берсе екен дейміз. Қазіргі таңда мына подъездердің бәрінің домофондарын ұрланып жатыр шетінен. Камера бар подъезд, әр подъезде бар, бірақ ол қосылмаған. Оны қосу үшін жоғары жақта рұқсат алуымыз керек екен. Аналардың сұрағы ойында жүр ғой, осы сұрақта. Солар болса екен, сол жағдайын жасап берсе екен деп. Былтыр сол жағалаудағы шағын ауданда 260 құқық бұзушылық тіркеліп, 22 қылмыс болған. Басым бөлігі балалар жасайтын ұрлық. 2023 жылы кәмелетке толмағандар арасында қылмыстылық деңгейі 78%-ға өскен болатын. Міне соның алдын алу бағытындағы жұмыстар және осы құқық бұзушылық профилактикасы барысында әрекетсіздік жасаған құқық органдарының, жергілікті атқарушы органдарының кемшіліктері барлығы атап өтіліп, алдағы уақытта болдырмау бағытында нақты тапсырмалар берілді. 18,5 мыңдай тұрғын қоныстанған жаңа шағын ауданда полицияның бақылау жүйесіне қосылған камера жоқ. Осыншама тұрғынға 4 учаскелік және 2 ювеналды полиция инспекторы ғана бөлінген. Штаттық бірліктерді ары қарай ұлғайтуға ұсыныстарымызды бердік. Бұл ары қарай өзіміз жалғасын табатын болады. Сонымен қоса мынау қоғамдық тәртіпті қамтамасыз ету мақсатында осы мөлтек аудандарға осы биылғы 2024 жылға жоспарланған бюджеттің жергілікті бюджет есебінен жоспарланған бейне камералар мәселесі қолға алынады. Осы жерлерде өзіміздің белгіленген орындарымызға бейне камераларды қоямыз. Ұры қарлар мен бұзақыларға тосқауыл қою үшін полиция басқармасы сол жағалаудағы патрульдік экипажды арттырумен қатар ұлттық ұлан сарбаздарын тартуды жоспарлап отыр. Қамбар Бекенов, Ахан Алиев, Қызылорда, 24 кезет. Балық өнеркәсібінің дамуын браконьерлер тежеп отыр. Былтыр Атырау облысында заңсыз балық аулаудың 3,5 мыңға жуық дерегі тіркеліп, 36 қылмыстық іс қозғалды. 68 тонна су маржаны тәркіленді. Енді балық қорғаушы мамандар не деді? Браконьерлікпен күрестің тиімді жолы қандай? Былтыр Жайық Каспи су айдында 76 тоннадан астам балық заңсыз ауланды. Соның 1400 келіден астамы бағалы бекіре тұқымдасы. Браконьерлер жылдың 4 мезгілінде де теңіз төрінен бағалы балықты заңсыз аулауды доғарар емес. Тергеу орындарында браконьерлік белгілер бар. 15 қылмыстық материал жіберілді. Бұлушыларға 36-да 4 миллион теңге сомасына әкімшілік айыппұл салынды. Сондай-ақ балық ресурстарына келтірген залал үшін 8 миллион теңге ұсынылды. Қазір нарықта жайын мен көксөркі балығына сұраныс жоғары. Енді оны өңдемей сатуға тыйым салынып отыр. Былтыр 6 айға созылған шектеу биыл да жалғасады. Мамандар мұның өңдеу өнеркәсібіне қосар үлесі зор екенін айтады. Министрлік енгізілген шектеулердің экономикалық тиімділігін талдау жүргізіп, бұл дайын балық өнімдерін өндірісінің өсу көлемі мен жұмыс орындарының саны бойынша оң динамиканы көрсетті. Министрлік берілген құзырет шеңберінде өңделмеген түрде ең коммерциялық және гастрономиялық құндық балық түрлерін экспорттауға сандық шектеулер квотасын енгізуді талқылауда. Атырау облысы үшін балық экспортын негізгі табыс көзіне айналдыруға мүмкіндік мол. Ресей, Украина, Польша, Германия, Австрия, Словакия, Израиль атыраулық балық өңдеушілермен тығыз жұмыс істеп келеді. Былтыр өңірде 12 мың тоннаға жуық балық ауланса, оның жартысынан көбі экспортталды. Мұздатылған
қақталған, салқындай түрде экспортталады. Сонымен қатар балық уылдырығы, соның ішінде шортан балығының уылдырығы, көксерке балығының жөнеттері экспортталады. Сонымен қатар шамамен 5000 тоннасы Қазақстан өңірінде Атырау, Астана, Алматы, Ақтөбе, Орал, Шымкент қалаларына сатылды. Соңғы кезде бізде кәсіпкерлер көбіне мына тауарлы балық өсіруге назар аударуда. Қазір атыраулық балық өңдеушілердің қатары көбейіп келеді. 13 кәсіпорын өз өнімін шетелге экспорттайды. Облыста балық шаруашылығын дамытудың 2021-2030 жылдарға арналған бағдарлама шеңберінде тауарлы балық көлемін 15 мың тоннаға дейін арттыру жоспарланған. Асланбек Шығыр, Амантай Мәтенов, 24 кезет, Атырау облысы. Шетел жаңалықтары. Әлемнің 58 елінде қарулы қақтығыстар мен климаттың өзгеруінен туындаған экологиялық апат салдарынан гуманитарлық дағдарысқа ұшырағандардың қатары артып келеді. Біріккен ұлттар ұйымының аштықпен күрес жөніндегі халықаралық қауымдастығының өкілі жер бетінде аштықтың зардабын тартып отырған 258 миллион адам бар дейді. Аймаққа шұғыл түрде азық-түлік жеткізілмесе адамдардың жағдайы одан бетер нашарлап аштықтан қырылу қаупі төніп тұр. Газа халқына аштық қаупы төніп тұр. Өйткені азық-түлік жетіспеушілігі қатты байқалады. Бар жоғы 2,10-2 миллион тұрғыны бар тұтас аймақта апатты жағдай қалыптасқан. Судандағы жағдайда... Суданда 18 миллионға жуық адам азық-түлік тапшылығынан жапа шегіп отыр. Қаншама адам қақтығыстың кесірінен қаза тапты. Сондықтан біз көмекке мұқтаж жандарға қолдау көрсетуіміз керек. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Газадағы емдеу мекемелеріне гуманитарлық көмек жеткізе бастады. Аймақтағы Әл-Ақса ауруханасы біртіндеп қалпына келтіріліп жатыр. Ақ халаттылар қатары артып, 400-ден астам медбике жұмысқа қайта кірісті. Бірақ ауруханада емделушілерге орын тапшы, себебі олардың кей бөліктерін босқындар паналауға мәжбүр. Ұйым өкілдері сондай-ақ дәрі-дәрмек пен медициналық жабдықтар әлі жетіспей жатқанын айтады. Біз қақтығыстан зардап шеккен аймақ тұрғындарына қолдау көрсету үшін келдік. Денсаулық сақтау қызметкерлері еш кедергісіз қауіпсіз жерде жұмыс істеу үшін бітімге мүмкіндігінше тезірек қол жеткізу керек. Ақмола облысында техникалық мамандар жетіспейді. Өңірдегі ірі өндіріс ошақтарында инженер-механик жүргізушілер мен операторларға сұраныс жоғары. Тіпті кей кәсіпорын кадр тапшылығы салдарынан толық қуатта жұмыс істей алмай отыр. Ал облыстық жұмыспен қамту басқармасы өндіріс ошақтарынан түскен сұранысты жыл сайын өтеп келеміз дейді. Түйткілді мәселе қалай шешімін таппақ? Аймақтағы әріптесім Абзал Балтабаев мәселенің мән-жайына үңіліп көрді. Біржан Салаудандағы цемент зауытында жылына 2 миллион тонна цемент өндіріледі. Бірақ қазіргі қарқын 200 мың тоннадан аспай тұр. Бұған бас себеп маман тапшы, яғни автоматтандырылған техниканы басқаратын адам жоқ. Зауытта 500-ден астам адам еңбек етеді, бірақ алып нысанға ол да жеткіліксіз. Жылдан жылға біздің осы производительіміз төмендеп бара жатыр. Төмендеп бара жатқаны бізде жұмысшылар жетпейді. Бүгінгі кезімізде бізде 200 адам вакансия. Жетпейді. Бізге шопырлар жетпейді, экскаваторшик жетпейді, бульдозеристер жетпейді, бізге операторлар жетпейді, бізге осыны электромеханиктер жетпейді, монтерлар жетпейді, сондай мамандар бізге жетпейді. Зауытқа өзге аймақтардан келетіндерге жатақхана да беріледі, бірақ өндіріс орнынан екі қолға бір күрек тапсам дейтіндердің қатары тым аз. Маман тапшылығын жою үшін кәсіпорын бірден жұмыспен қамту басқармасына өтініш беру керек. Өндіріске қажетті кадрларды тауып, арнайы оқыту сол кезден бастап қолға алынады. 2023 жылдың қорытындысы бойынша біз 485 адамды арнайы оқудан өткіздік. Соның 428-і аймақтағы зауыт фабрикалардан түскен өтініш. Біз бұл сұранысты толығымен өтедік. Осы мақсатта қазынадан 136 миллион теңге бөлінді. Бізде ешқандай шектеу жоқ. Қанша өтініш келіп түссе, шама келгенше орындауға дайынбыз. Биыл өңірдегі өндіріс орындарынан 500-ден астам адамды арнайы оқытуға өтініш түскен, бірақ бұл өзекті мәселені түбегейлі шешпейді. Алдағы жылдар аймақтағы 20 шақты кәсіптік техникалық колледжді 7,5 мыңдай түлек тәмамдайды. Алайда техникалық мамандықтарды меңгеретін жастардың бәрі өндіріс ошақтарын жағалайды деу қиын. Сол себепті мемлекеттік тапсырыс көлемін ұлғайтып, салаға ерекше басымдық беру көзделіп отыр. Абзал Балтабаев, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан, 24 кезет.
Республикалық маңызы бар Атырау-Астрахан тасжолының құрылысы жыл аяғында толық бітеді. 277 шақырым болатын жолдың 252 шақырымы былтыр жартылай пайдалануға берілген еді. Қалған жұмыстар наурыз айында басталып, жыл соңында аяқталуға тиіс. Жол құрылысының барысын тілшіміз көріп келді. Үкіметтің кеңейтілген отырысында мемлекет басшысы дәл осы Атырау-Астрахан күре жолының құрылысын сынға еді. Инертті материалдардың қымбаттауы мен жүк вагондарының жетіспеушілігі салдарынан жоба уақытылы аяқталмады. Осындай кемшіліктерге жол бермес үшін биыл құрылыс материалдары қыс бойы тасымалданды. Қажетті 1,5 миллион тонна қиыршықтастың 90 мың тоннасы Ақтөбеден жеткізілді. Әлі 21 мың вагон материал тасымалдануы тиіс. Март, наурыз айынан бастап бізде толықтай бүкіл учаскеде жұмыстардың бәрі басталады. Ол дегеніміз жаңа жоғары қабат асфальтын салады, кірме жолдар, бояу жұмыстары, абаттандыру. 21-22 жылы инерттік материалдың бәрін қымбаттауынан байланысты жоба созылды. Қазіргі таңда корректировка өттік. Енді жобаның бәрі осы жылы аяқталады деп жоспарлап отыр. Жол құрылысын төрт мердігер мекеме жүргізіп жатыр. Оның бірі отандық, қалғандары Италия, Түркия және Әзербайжанның құрылыс компанияларымен бірлескен мекемелер. Жоба толық аяқталғанда халықаралық талаптарға сай екінші санатты жол пайдалануға беріледі. Негізі жоба бірнеше өзгеріске ұшырады. Басында бірінші санатты жол болуы керек еді. Бірінші категориялы жолға жасайтын болсақ, бұл төрт жолақты болатын еді. Бұл көлік қауіпсіздігін қамтамасыз етеді, жүретін көліктердің нөпірін көбейтеді, және ақылы болады, бұл елдің бюджетіне және жол солды күтіп ұстау шығындарын ақтауға мемлекеттің қаржысын үнемдеуге көптеген көмегін тигізетін еді. Мемлекет басшысы республикалық маңызы бар жолдардың тендерін көп жағдайда тек шетелдік компаниялар ұтып алатынын айтқан еді. Ел игілігіне қызмет ететін жобаларға қолынан іс келетін тиісті техникамен жабдықталған өз кәсіпорындарымызды тарту маңызды. Бірақ халықаралық деңгейдегі жобаларға енуге отандық жол салушы мекемелердің мүмкіндігі шектеулі көрінеді. Бұл жерде енді басты мақсаттарым бар жаңа материал-техникалық жабдықтарына байланысты, екінші жаңағы қаржылық тұрақтылығына байланысты. Ол жерде критерийлердің барлығын жаңағы қаржыландыру институттары береді. Сол критерийлерге өкінішке орай біздің жергілікті компаниялар күші жетпейді, шетелдік компаниялардың алу себептері осы деп ойлаймыз. Атырау-Астрахан автомагистралі тек ел үшін ғана емес, халықаралық логистиканың дамуында ерекше маңызға ие. Облыс арқылы тәулігіне 6200-дей автокөлік өтеді екен. Оның басым бөлігі жүк көліктері. Жол құрылысы аяқталғанда Атырау арқылы өтетін жүк тасымалы 1,5-2 есеге артатын болады дейді мамандар. Арыстанбек кенже, Амантай Матинов, Жандос Рахметуллин, Атырау 24 кз. Жезқазғанда бүйректің қатерлі ісігіне алғаш рет операция жасалды. Бүйректегі ісікті аз инвазивті әдіспен сылып алды. Күрделі операция ұлттық ғылыми онкология орталығының онко-урологы Талғат Құрмановтың жетекшілігімен жасалды. Бұл облыстық денсаулық сақтау басқармасы мен ұлттық ғылыми орталық арасындағы әріптестік аясында жүзеге асты. Жезқазғандық дәрігерлер болашақта аталған орталықта тағылымдамадан өтіп науқастарға өздері операция жасайды. Өңірде қатерлі ауруға шалдыққандар саны азаяр емес. Бұған дейін олар операция жасату үшін Қарағанды мен Астанаға баратын. Қазақстанда бұл отай бір 5 жылдай болып істеп атқанызға. Қазір енді ұлттық ғылыми онкология да істейді. Енді Жезқазғанда да Құдай қаласа істелінеді деп ойлаймын. Бүгінгі операция бізге жаңалық. Профессор Құрманов келіп өзінің методикасын көрсетіп, бүгінгі заманауи медицинаның жетістіктерін көрсетті. Енді біздің мамандарда осындай операцияларды біліктіліктерін арттыру арқылы, осындай шеберлік сабақтарынан өту арқылы қарғарай дамытады деген жоспарымыз бар. Жетісу облысында тағы бір туристік орталық ашылады. Алғашқысы былтыр Алтын Емел ұлттық паркінде салынса, екіншісі Жоңғар Алатауы паркінің кіреберіс қақпасы іспетті болады. Сарқан ауданы Тополевка ауылындағы нысан Сиверс алмасының гүлдеуіне келетін туристерге жан-жақты қызмет көрсетеді. Шекаралық аймақты дамыту аясындағы жоба жергілікті халықтың әл-ауқатын арттыруға ықпал етпек. Тополевка тұрғыны Татьяна Банова мектепте ұстаздық етеді. Сонымен қатар көктемнен қара күзге дейін сүт, май, құрт, ірімшік жасап сатады. Оның өнімдерін көбіне ауылға келген туристер алады. Жаңа орталық қосымша табысымызды арттыруға сеп болады дейді Еңбек Қоржан. Я думаю, это даст нам перспективу. Менің ойымша туристік орталық бізге өнімімізді өткізуге мол мүмкіндік береді. Тұрғындар омарташылық және мал шаруашылығынан басқа салаларды да дамытатын болады. Ауылымыз көркейе түседі деп сенеміз. Қазір көбінесе жастардың бәрі қалаға шығып отыр. Қазір мына визит центр салынатын болса, уже жұмыс болады.
уже бәрі, получается, бәрі осында жұмысқа орналысы. Жетсу Алатауының етегіндегі Аядай ауылға былтыр 2000-нан аса турист келді. Алманың түп атасы Сиверстің гүлденуін, табиғат сұлулығын тамашалаған олар көрші ауданға барып тұрақтаған. Себебі елді мекенде қонақ үй жоқ. Аталмыш жоба осы олқылықтың орын толтырады. Әрі тынығушыларға ұлттық парктің жеті бағыты бойынша саяхаттауға мүмкіндік береді. Жасыл көл туристік маршрут арқылы Салтапулевка арқылы өтуге болады. Одан кейін ғылыми танымдылық туристік маршруты, одан кейін мына Шумский мұздығы дейміз 4426 метр биіктікте орналасқан сол маршруттарға баруға болады. Шекаралық ауылда былтыр үш қабатты жаңа білім ордасы тұрғызылды. Бұрынғы мектепті енді туристік орталық ету көзделіп отыр. Ол үшін жергілікті билік ескі ғимаратты күрделі жөндеуден өткізбек. Бірінші ғимарат қонақ үй ғимараты 442 шаршы метр, екінші ғимарат әкімшілік ғимараты ол 217 шаршы метр, жаңа үшінші ғимарат ол жерде жаңағы біздің конференция залымыз, музейный бір кабинет ашпақшымыз. Тополевка ауылының негізгі көшесіне биыл алғаш рет асфальт төселеді. Ал Аманбөктерге ауылдық клуб мектеп тұрғызылады. Аймақта туризм дамыту үшін Жетісудың жақтына баланған Жасылкөл мен Бұрханбұлақ сарқырамасына барар жолдың сапасын жақсарту жоспарланып отыр. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, 24 кезет, Жетісу облысынан. Ақмола облысында қазақ тілін меңгеріп, қазақ халқының салт-дәстүрін бойына сіңірген өзге ұлт өкілдері көбейіп келеді. Олардың кейбірі тіпті мемлекеттік тілді үйреніп қана қоймай, басқаларға үйретіп жүр. Яғни арнайы қазақ тілді клубтар ашып, түрлі сабақтар өткізеді. Милана Тарасова қазақ ауылында өскен, содан да болар тілді жетік меңгеріп, мектепті қазақ тілінде тәмамдайды. Қазір ол Көкшетаудағы жоғарғы оқу орнында білім алып жатыр. Болашақ қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімі. Милана осыдан 2 жыл бұрын өзге ұлт өкілдеріне арналған қазақ тілінде мәміле атты клуб ашты. Қазір оған 100-ден астам адам келеді. Тапсырмаларды осы сабақтарға өзім дайындаймын, яғни түрлі кітаптардан алып, өзім құрастырып, мысалға ең қажетті нәрсе дегенді, ал сосын соны адам алып кететіндей, ең негізгісі ол бізде сөздік қор. Мысалы, өз ойынын жеткізу үшін бізге кәдімгі сөздерді жаттау керек. Ал сосын осы сөздерді біле тұра адам өзінің ойын анық жеткізе алады. Дәл осындай оқыту орталығын Алена Малькова-Солопова да ашқан. Ол көбіне мемлекеттік қызметшілерге дәріс береді. Бұдан бөлек Алена қазақтың көк туын халықаралық ареналарда сан мәрте биікте желбіреткен. Батыр қыз пауэрлифтингтен 3 дүркін Азия және 13 дүркін Қазақстан чемпионы атанған. Қазақ тілі трендте, бұл өте жақсы көрсеткіш. Менің ойымша қазақ тілі Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің негізгі белгісі. Сондықтан әрбір азамат, әрбір нағыз отансүйгіш қазақ тілін білу керек. Ал поляк қызы Ольга Мырзагелдинова осыдан жарты ғасыр бұрын қазақ әулетіне келін боп түскен. Тілді жетік меңгеруіне жолда себеп болғанын айтады. Тіпті сол кезде әр сөзді жазып отырған сөздік дәптері әлі де сақталған. Ардагер ұстаз 40 жылдан астам уақыт мектепте қазақ тілінен сабақ берді. Міне сол кезден бері ол қазақтың тілі мен салт-дәстүрін насихаттаудан жалыққан емес. Қазақ жерінде, қазақ елінде туып, өсіп, білім алып, тәрбие алып деген сияқты, қалай оны білмеуге, білу керек, үйрену керек. Мен мысалы өз алдыма мақсат қойдым, үйреніп алдым. Тілді білесің, халықты түсінесің, оның жанын түсінесің. Оның мен бүгілді сал-дәстүрлерді бәрін үйреніп алдым ғой. Жалпы аймақта қазақ тілі мен дәстүрін терең меңгерген өзге ұлт өкілдері баршылық. Жыл санап олардың қатары көбейіп келеді. Сондықтан мемлекеттік тілді үйрететін оқу орталықтарына сұраныс артқан. Қазір облыс бойынша осында 21 орталық жұмыс істейді. Олар тыңдаушыларды 3 деңгейге бөліп оқытады. Бірінші тыңдаушыларды қабылдағанда бірден қарапайымға қабылдамаймыз. Оларды жаңағыдай диагностикалық тесттен өткіземіз. Олар деңгейін анықтап барып, егер де ол кісі мүлдем білмейтін болса, қарапайым деңгейі қабылданады. Егер де деңгейі орташа болатын болса, жаңа базалық деңгейге қабылданады. Немесе деңгейі орташадан жоғары болса, онда жоғары деңгейге қабылдап, сосын жаңа тесттен өткізіп, қас тесттің өзі берген бізде тесттары бар, сол арқылы оқығаннан кейін өзінің нәтижесін көрсетеді. Айта кетейік, биыл аймақтағы оқу әдістемелік орталығының ашылғанына 20 жыл толып отыр. Осы уақыт аралығында орталықта 56 мыңнан астам адам мемлекеттік тілді меңгеріп шықты. Абзал Балтабаев, Виктор Полянный, Ақмола облысынан, 24 кезет. Ақпараттар легі осындай, келесі эфирде жүздескенше.